Арыстанбек Мухамедиұлын қамауда ұстау мерзімі тағы ұзартылды. Осылайша экс-шенеунік жыл соңына дейін тергеу абақтысында отыратын болды. Бұған дейін атамекен бизнестің тілшілері антикорға тергеу барысын сұрап хат жолдаған агенттік өз жауаптарында істің жариялауға жатпайтынын хабарлады. 2022 жылғы 18-ші қарашада Астана қаласының мамандандырылған ауданаралық тергеу соты күдікті Мухамедиұлы Арыстанбекке қатысты белгіленген күзетпен ұстау түріндегі бұлтартпау шарасының мерзімін бір айға ұзартты. Жадыңызда болса, экшенді мамырда қамауға алынды, оның изоляторда жатқаны 6 ай болды. Арыстанбек Мухамедиұлы ұлттық музейдің директоры қызметін атқарып жүрген кезінде бюджет ақшасын жымқырды деген күдік келінді. Антикор келтірілген шығын мөлшері 7 миллиард теңге деп көрсетті. Бұрынғы шенеунікпен қатар басқа да лауазымды қызметкерлер тергеліп жатыр. Олар да өкілеттілігін теріс пайдаланды деген күдікке ілінді.